2015 жылы бірқатар лауазымды тұлғалар істі болды. Әуел аяғасты үйғамақ қалынған Экспоның басшысы Талғат Ермегаевтен басқа айыптаушылар орындығына экс-премьер бастаған тағы 21 шенді отырған еді. Сотты басынан аяғына дейін қадағалауда ұстаған Қарағанды облысындағы тілшіміз Мейрамгүл Салқынбаева. Менің 2015 жылы майдар аясында аты шулы соттарды еске түсіріп көрген еді. Қарағанды шенділерінің былығын әшкерелеу биыл емес, былтырғы жылы басталған еді. Ақыр таяқтың ұшы экс-премьер Серік Ахметовке де жетті. Бірінен соң бірі сұрақ астына алынып, 18 шенеунік ұзақ мерзімге түрмеге қамалған. Сөйтіп 9 ай үйғамақта отырып, алғашқы сот отырысына кісенсіз келген Серік Ахметов желтоқсанның 11 күні 10 жылға бас бостандығынан айырылды. 338 томдық қылмыстық істің тобықтай түйіні экс-премьер мен оның сыбайластары мемлекет қаржысын жеп, қызметтік өкілеттіктерін асыра пайдаланған деп үкім шықты. Өздеріне тағылған кінәлерді жала деп, соңғы сөздерінде Нұрсұлтан Назарбаевтан кешірім сұрап, президентке адалмыз деп ақталса да, судья Исламхан Есенбаев фигуранттардың әрқайсысына жаза кесті. Айта кетсек, Қазақстан Республикасының экс-премьер-министрі Серік Ахметов 10 жыл, Қарағанды облысының бұрынғы әкімі Бауыржан Әбдішев 5 жыл, Қарағанды қаласының бұрынғы басшысы Мейрам Смағұлов 3 жыл, Анатолий Ессі 7 жыл және өзгелері 4 және 3 жылдарын темір тордың ар жағында өткізетін болды. Ал бұрынғы премьерге қарсы сөйлеген Ғұмар Рахымжанов, Думан Нұрбаев пен Әлжан Ахмолдаев сот залынан босатылды. Жемқорлыққа жол берді деген күдікке биыл Экспоның бұрынғы басшысы Талғат Ермегияев тәлікті. Аса ірі көлемде ақша жымқырды деген айыппен бірден 10 адам қамауға алынған болатын. Экспоға бөлінген 4 миллиард 200 миллион теңгені қалтасына басты деп күдіктелген Талғат Ермегияев тек үйғамақ қалынды. Осымен 3 рет кейінге шегерілген бұлтартпау шарасының мерзімі тағы да ұзартылды. Туыстардың керемет құқығы бар. Тергеу барысында тергеуші куәгер ретінде сұралған күдіктінің туыстарына мұны ескерту керек. Ал туыстарға қысым көрсету заңсыз. Оларға сырттай бақылау орнату белгілі бір заң шеңберінде ғана жүзеге асу керек. Оған арнайы рұқсат болуы міндетті. Тиісті 10 жылдың тек 3 жылын ғана қатаң режиміндегі колонияда өтеп, шартты түрде босатылған кедендік бақылау комитетінің бұрынғы төрағасының басы биыл да дауға қалған еді. Тек бұл жолы Серік Баймағамбетов айыпталушы орындығынан арызданушыға айналды. Колония қызметкерлерінен жәбір көрдім деген экс-басшы түзету мекемесімен тағы соттасқан болатын. Әзірге Талғат Ермегияев пен өзге күдіктілер айыптау қорытындысымен танысып жатқан көрінеді. Сондықтан соттың қашан басталатыны белгісіз. Ал экс-премьер Серік Ахметов бастаған тағы 15 шақты экс-шенеуніктің қорғаушылары сотқа кері шағым түсіруге қамданып жатыр. Бірақ қалай болғанда да бастарына бұлт үйірілген шенділер жаңа жылда түзету мекемесінде қарсы алатын болды. Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды.